Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Қасықтап жинағанын қайырымдылыққа жұмсап, қамқоршылық көрсетуден қол үзбеген Бәйдібектік Сәттігүл Дәулетова Домалақ ана кесенесінде кәсіпкер болып жұмыс істейді. Кесене іші мен ауласын таза ұстап, келушілерге қызмет жасап жүрген кәсіпкер. Дөңгіршек ашып, кәсібін дөңгелетіп отырған іскер әйел туралы толығырақ келесі сюжетте. Түркістан облысындағы тарихи мәдени қасиетті мекеннің бірі Домалақ ана кесенесі. Мұнда келушілер күн санап көбеймесе азайған емес. Сәйкесінше көрсетілетін қызмет сапасы да жақсаруы керек. Бұл жұмыстарға кесене қызметкері Сәттігүл Дәулетованың қосатын үлесі зор. Ол шағын дүңгіршек ашып, ішін Домалақ ананың өмірдерегі жазылған кітапшалар, діни кітаптар, түрлі сәнді бұйымдар, жолаушыға қажетті заттарға толтырып, саудасын жүргізеді. Барлық бұйымдарда Домалақ ана кесенесі бейнеленген. Мұндағы мақсат Домалақ анамызды дәріптеу, өмірін кейінгі ұрпаққа үлгі ету және есімін ұлықтай отырып насихаттау. Бұл жерге өзге елдерден де келушілер қатары көп болғандықтан ана есімі мен тарихының алысқа жетуін көздеген екен кәсіпкер. Кәсіпкердің бұл бір еңбегі, екінші ұстанымы қайырымдылық жасап, қамқоршылық көрсету. Өзі туып өскен мекеніне, одан бөлек Сарыбұлақ, Домалақ ана және Өтемісұлы мектептеріне көп жәрдемін тигізіп келеді. Аз қамтамасыз етілген отбасылардың балаларына мектепшілік іс-шараларға, сондай-ақ мектепке қажетті құрал-саймандар алуға қол ұшын созып, демеушілік көрсетіп отырады. Жастардың толық білім алуына және спорттық шаралардан жеңімпаз болған оқушыларға қаржылай көмек бергені де көп. Сонымен қатар қарияларға да құрмет көрсетуді Сәттігүл Молдабекқызы естен шығарған емес. 1 қазан қарттар күніне орай жыл сайын Ақбастау мен Боралдай ауылдық округінің қарияларын дастархан басында қосып дәм береді. Сый-сияпатын көрсетіп батасын алады. Ақсақалдарға шапан жауып, ақ жаулықтан аларға орамал тағып құрмет жасап, ізгіліктің нышанын білдіріп келеді. Мұндай қайырымдылықтар жыл сайын үрдіске айналған. 1 қазан қарттар күніне ауылдың әрбір ауданынан аталардан, апалардан шақырып, жаңағы тамағын беріп, шапандарын кигізіп, орамал маталарын беріп, әйтеуір соларды күтіп шығарып салам. Содан мынау мектептерге су шығару жағы, жаңағыдай волейбол ойындары, қол өнерлерін өткізіп тұрам, садиктерге беріп тұрамын, жаңағы балансаларға қолынан келгенше осы апаға түскен ақматаларынан, жаңағыдай қандай көмек керек өздері айтып тұрады, соларға жәрдем беріп тұрамын. Содан еңбегім мынау еленген шығар, Елордаға, Астанаға шақырып, мынау еңбек озаты деген медалын беріп отыр. Рахмет ол кісілерге де. Мынау әуленің алдынан дүңгіршек аштым. Бұл дүңгіршекте де осындай Домалақ ананың сувенирлері, қолы сый кәделері дейді ма, сондайлар, кітаптары, Домалақ ана кітаптары, сусындар, мына көптеген адамдар келеді, сусап, неге су жоқ деуші еді, қазір мынау дүңгіршек ашылғалы рахаттанып келіп, сол мұздай суынан ішіп жатады. Сәттігүл Дәулетова еткен еңбегімен көрсеткен құрметі жасаған қайырымдылықтар үшін марапаттаулар мен алғыс хаттарға ие болған. Мәселен, Домалақ ана Нұрила медалін, Қазақстан Республикасының еңбек озаты төсбелгісін және өзге де мекемелердің түрлі алғыс хаттарын алған. Қолдан келгенше көмегін аямаған, мүмкіндігінше жәрдемін тигізіп отырған кәсіпкер алдағы уақытта да қайырымдылықтан қол үзбек емес. Енді келешекте де ойлаймын, мынау кейбір енді қанымыз қазақ қой, келгенде ыстық шай сұрайды, қызыл шай деп. Сол жан жаққа бір кеп ал қойып, соларға су қайнатып қойсам, сол кісілер келгенде жаңағыдай сабаркасын салып, шайын ішіп кетем ба деп, сондай жолдарын істесем ба деп жатырмын. Бұдан ары да мынау шет мемлекетте жүргенде ойлаймыз ғой, өзіміздің қазағымыз, еліміз, жеріміз деп келеміз. Сол кезде сол елге, жерге қызмет еткенге әрқашанда дайынмын. Қашан болса да мынау келген адамдарда кейбірде қиналып келеді, жол көреміз жоқ деді, сондайларға беріп тұрамын. Әйтеуір қызмет еткенге дайынмын, елім, жерім, қазақ қаным деп. Әрбір жанды бауырым деп санайтын Сәттігүл ана елге қызмет жасауда ең басты парызым деп санайды. Қашан барсаң, алыстан келушілерге ас суын дайындап, жағдайларымен танысып жүргенін көресің. Кішіпейіл ізетімен көпке жағып отырған кәсіпкердің еңбектері мен жұмыстары алдағы күндері Қазақстанның үздік әйелдер энциклопедиясында жарық көрмек. Аруна Пернебек, Ерлан Абзалұлы, Айқақ қоғамдық телеарнасы.